Шымкент қаласы 89 IT мектеп-лицейінің директордың оқушы жөніндегі орынбасары, бастауыш сынып мұғалімі Файзиева Ақынәуел Жиенбайқызы. Шымкент қаласы білім басқармасына қарасты әдістемелік орталықтың ұйымдастырылып отырған сабақтар шеруіне мен өзімнің математикалық логика сабағынан есептер шығару тақырыбын ұсынғалы отырмын. Балалар, саламатсыз ба? Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Сабаққа дайынбыз ба? Иә. Бүгін біздің өтетін сабағымыз қандай сабақ? Математика, логика. Дайынбыз ба? Иә. Ал онда отырамыз. Бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы есептер шығару. Оқу мақсатымыз тиімді есептеулер жүргізуді үйрену, қолдану, және сабақтың мақсаты оқушылардың өткен материалды қайталап бекіту. Қазір балалар, жаңа сабақты бастар алдында біз өткен тақырыбымызды бір пысықтап өтейік, жарай ма? Ол үшін біз бірінші айналма ойынын ұйымдастырып жіберейік. Бұл ойын бізге таныс, бәріміз білеміз, дұрыс па? Ал қана ең шапшаң оқушыларды ортаға шақырамыз. Кім шығады? Балалар, келе болсын. Бастаймыз. Давай. Неше сан шықты балалар? 6 санына енді не істейміз? Қай ұяшыққа? 6-шы ұяшыққа барып тапсырманы оқимыз, дауыстап. Аяғымен тұрған адамның салмағы 50 килограмм. Бірақ аяқпен тұрған адамның салмағы неше килограмм? Жауабы 50 килограмм. Дұрыс па балалар? Иә. Мен екі аяқтап тұрсам да салмағым 50 килограмм деймін. Ал бір аяғымды көтеріп тұрсам ше? 50 килограмм. Бәрібір 50 килограмм шығады екен, иә? Дұрыс па балалар? Отыра қой қызым. Кейін кім шығады? Шыға ғой. Келе ғой қызым. Жылдан бол. Бастауды басамыз. Тоқтата ғой. Неше сан шықты балалар? Бір сан шықты. Қайсы ұяшыққа барамыз? Бірінші ұяшықтағы тапсырманы алып, оқушыларға қарап дауыстап оқимыз. Ауласында 18 шырша өсіп тұр. Тағы да 4 мен және 3 шырша отырғызылды. Мектеп ауласында барлығы неше шырша бар? Жауабы 26. Дұрыс па балалар? Иә. Қанды тексеріп өтейікші, мектептің ауласына қанша шырша егіліпті? 18. Оған қосып тағы да неше? 4 емен ағашы. 3 шырша ағашы. Дұрыс па? Енді бізден сұрап жатыр бұл жерде. Неше шырша ағашы егілді деп? 21 ма? Қалай білдік? 18-ге қосамыз 3-ті. Қанша болады екен? 21. Дегені отыра болыңыз. Шыға ғой. Келе қылау. Жылдан. Неше сан шықты балалар? 4. Дауыстап оқушыларға өтеміз. Алмадан ауыр, ал алма шабдалдан ауыр. Қайсысы ауыр? Алмұрт па әлде шабдалы ма? Бізде ең ауыр алмұрт. Ең ауыр алмұрт деген дұрыс па? Иә. Балалар, қазір біздің бірінші тапсырмамыз миға шабу әдісі бойынша мен қазір сіздерге жұптық есепте тарқатамын. Оны біз барлығына таныс сынақтар Рысбек Мәуленовтың математика кітабындағы әдіс тәсілдерді қолданып жатырмыз. Егер де кім жылдан болатын болса, соларды мен геометрия теория арқылы барлықтарында бағалап отырамын. Келісіз ба? Мына бір-біріне бөліп алып қойыңдар. Жылдан болу керек. Кімге жеткен болса айламыз. Әдемі барлығымыз сабаққа толық қатыса дегенбіз. Келісіз ба балалар? Ала қойыңдар. Қане, естіп шығарамыз бәріміз. Бастаймыз. Кім жылдан
Қаны балалар дайынсыз ба? Қай топ дайын болса белгі береміз. Тақтаға шығатындар бар ма? Тақтаға. Кім шығады? Сен шыға болу. Ой, молодецтер. Борды аламыз. Тақтаға жазамыз. Болған топ белгі береміз қаны. Қай топ болды? В тобы болды. Бірінші. Мен бұны бұл есепті толықтыру тәсілімен істедім. Мысалы, 999-да қостым 1-ді, 99-да қостым 1-ді 100 қылдым. 9-ға қостым 1-ді 10 қылдым. Кейін мынақтан қанша 3 сан қосылса, мынақтан сол санды азайтып жібердім. Сөйтіп 1107 жауабы 1107 шығатын болды. Ой, жарайсың. Отыра қойшы. Молодец. Дұрыс па балалар? Түсіндіңдер ма? Ой, жарайсыңдар балалар. Мына бірінші тапсырманы үздік, жылдам орындаған топтарды мен қазір геометриялық фигуралар бағалап шығайын, жарайды ма балалар? Молодец. Керемет. Жарайсыңдар балалар. Ал бұны. Ең мықты осы топ екен. А тобының оқушылары жарайсыздар. Екінші тапсырмамыз біздің зымыран әдісі. Қазір мен сіздерге сұрақ қоямын. Ойланып тұрып жауап береміз. Біздің алдымызда фишка бар, солай ма? Иә? Және жоқ деген фишка бар, дұрыс па? Мен қазір есептерді оқимын. Алдымызда қағаздаға жазып, есептеп шығарамыз. Кім дайын болса, сол белгі береді. Келісіп па балдар? Тыңдаймыз. 29 бен 3-тің көбейтіндісі 29 бен 3-тің көбейтіндісі 87-ге тең болады дейді. Жазамызды шығарамыз. Жылдан. Ал уақыт кетті. Қай топ бірінші болады екен? С тобы ма? А тобы ма? Қандай? Кім оқиды екен? Кәдімгі бірінші болды. Мына жігіт болды. Әлі оқиды ғой. Жауабы дұрыс па екен? Кейінгісін оқимыз. Екінші тапсырмаға мұқият шолу білеміз балалар. Тыңдаймыз. Мына С тобы дайын біріне қараңызшы оқушылар. Қан бәріміз сол топ сияқты 5 санын 19 есе арттырғанда дейді. 5 санын 19 есе арттырғанда 85 шықты дейді. Қан дұрыс деген тексеріп көрейікші. Қана? Дұрыс па екен? Қай? Оқушыдан жазғанымыз. Түсініші бізге. 19 есе арттырғанда 85 сан шығады. Отыра қой. Жарайсың ба? Отыра қой. Ал оқушылар, мына екінші тапсырмаға белсене қатысқан оқушыларға мен қазір бағалап шығамын. Мына бұл тобының балдары, оқушылар өте үздік қатысты. Бір-бірімен ынтымақтасқан түрде. Мына С тобы да оған қалған жоқ. Мына ана қойыңдар. Біздің кішкене ар болдыңыздар. Міне сендер. Ана қойыңдар. Ал оқушылар, біз қазір екі тапсырма орындадық, солай ма? Кішкене шаршадық па? Мен не істедім бұл сабақта? Сергіз сәтеді. Кішкене сергіз боламыз ба? Ал тұра қойыңдар орындарына. Бәріміз маған қараймыз. Бас ием тізе аяқ, тізе аяқ. Бас ием тізе аяқ, тізе аяқ. Көз, ауыз, мұрын және құлақ. Бас ием тізе аяқ, тізе аяқ. Тезірек жасап көрейік. Бас ием тізе аяқ, тізе аяқ. Бас
иық тізе аяқ ауыз мұрын және құлақ бас иық тізе аяқ Керемет. Қалипе Қалипе, тез, жылдам. бас иық тізе аяқ бас иық тізе аяқ көз ауыз мұрын және құлақ бас иық тізе аяқ еріндер одан да тезірек Әні, келіңдер. Жылдам, соңғы балдар. Тоғат қатысамыз. Маңғара сөйлейді бар. ауыз мұрын және құлақ бас иық тізе аяқ тезірек балалар бас Жылдам. бас иық тізе аяқ Керемет. Қояндар, қола қояндар. бас иық тізе аяқ Біз қазір 2 тапсырманы орындап болдық. Біздің 3-ші тапсырмамыз көмектес әдісі бойынша қазір біздер 3-ші тапсырманы орындаймыз. Мұқият көңіл бөлеміз. Мына жерде нені көріп тұрсыңдар? Тауық. Тауықтың маңдайында не жазып отыр? Неше балы сандар? 3 балы сандар. Мен қазір сіздерге мына жұмыртқаларды тарқатып беремін. Әр топтан бірінші болған оқушы шығып мына қосындының мәнін табу керек. Келісің балалар? Мен баста дегенде бастаймыз. Жарай ма? Ал мына жүрлетін алыңдар. Ала қойыңдар. Ой, мына мұтылық қабыл саластыратын ала қойыңдар. Жетсін барлығына. Ал жүктілеге. Бастадық па? Қалипе дайынбыз ба? Есептің шешімі шықты ма? Мына 3 таңбаны қайсан? 983. Кім шығарды? Кім шығарды? Келі қойдың. Қану? Оқып береміз. 527 қосылған 456 жауабы 983. Жарайсың қызым. Отыра қой. Ал кейінгі кім шығарды? 742-ні. Қай топ шығарды? Қай топ? Су тобы. Келе оған. Оқып береміз, түсіндіреміз. 775 айырылма 998 742 шықты. 742 шықты. Отыра қой. Тағы 3-ші топтан. Кел қызым. 365. Оқып түсіндірілге. 402-ден азайтамыз 370 тең болады 365. Қайттан оқимыз. 402-ні азайтамыз 37-ні тең болады 365. Енді дұрыс болды. Отыра қойсын. Жарайсыңдар. Рахмет. Оқушылар бүгінгі сабағымыздың барысы неге ұнар ма? Енді үстіне тексеріп көрейінші. Бүгінгі сабақта неше әдіс тәсіл қолдандық? Айтамыз. Айна. Кейін миға шабыл. Көмектес, көмектес әдісіміз қолдандық. Енді сендер сабақтың соңында ғана қайсы әдіс тәсіл кімге ұнаған болса, соны алдарынан тегер қойып қойдым, соған жазып, өз пікірлеріңді мына алмағашқа келіп жабыстырамыз. Келісіп па балдар?